жергілікті аграрийлер малға арналған жем азық қорын толтырып жатыр. Тайынша ауданынан астық стем жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ауыл шаруашылығы дақылдарының түр-түрін өсіреді. Қазіргі уақытта кәсіпорын 4,5 мың тоннадан астам пішендеме әзірледі. Серіктестіктің тыныс-тіршілігімен арнамыздың түсіру тобы танысып қайтты. Судан шөбі жүгері 2 жылдық жонышқа. Бұл астық стем жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қысқа қажет шөпті толығымен жинады. Қазіргі таңда шаруашылық астық жинау компаниясын жалғастырып, пішендеме дайындап жатыр. Мәселен, мына алқапқа 362 гектар судан шөбі егілді. Бұл дегеніміз серіктестік 1 гектардан 2 тоннаға жуық өнім алады. Мына жерде міне суданка шөбі деген шөп бар. Соның жаңа шапқанын көрдіңіздер. Енді мына жерде міне мынау айтқанда волокқа жинап жатыр, мына жерде жаңағы прессование жасап жатыр. Ан жақта басқа неде поледа жаңағы пішендеме дайындап жатыр, сенаж. Биыл енді осы қазіргі уақытта 4,5 мың тонна дайындалды пішендеме. Енді алдымызда мынау сүрлем, жүгеріні сүрлемге дайындау жобаланып жатыр. Содан бір 5 мың тонна аламыз ба деген жоба бар. Енді биылғы көктем кішкене қысыңқырау болды, ылғал болмады, кішкене қорқыныш болды, бірақ дегенмен ақырғы кезде сол мынау уақытында жауын жауып. Сүрлемдік кәсіпорын ашытылған, ұсақталған жасыл жүгеріден дайындайды. Мұндай әдіс өсімдіктің пайдалы дәрумендері мен микроэлементтерін 70%-ға дейін сақтап қалуға мүмкіндік береді. Елубай Ақасов атап өткендей, кәсіпорын 5 мың тоннаға жуық сүрлем дайындауды жоспарлап отыр. Биыл осы мынау жаңа ферма құрайын деп отырмыз, 400 басқа. Соған мынау біздің малдың азығы өнімді болу керек және көбірек болу керек. Соған кішкене дайындалып, ертерек қамтанып отырмыз. Астық стем жауапкершілігі шектеулі серіктестігі егін жинау науқанында роторлы шалғылар, пресс жинаушылар, тұқым тиегіштер сынды техника мен құрылғылардың түр-түрін қолданады. Серіктесте бүгінгі күні 20-дан астам адам еңбек етеді. Майгүл Сейілбек, Тамерлан Тілеубаев, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.